Армысыздар, Жетісу арнасының тікелей эфирінде қорытынды жаңалықтар. Студияда Аял Сансызбаева, суд аудармада Айгүл Станбекова. Алдымен қысқа шаңдатпа. Қуатты аймақтар, қуатты Қазақстан. Аймақаралық ынтымақтастықты арттыру мақсатында өңірімізге Жамбыл облысының делегациясы келді. Құлагер ақын тағдыры. Астанадағы Алматы облысының мәдени күндерінде алғаш рет Ілияс драмасы сахналанды. Айбынды армия тәуелсіздік тірегі. Талдықорғандағы 37-ші десанттық шабуылдаушы бригадасында ашық есік күн өтті. Бүгін облысымызға Жамбыл облысының делегациясы келді. Қой қорала, сауылы аралас жатқан қос өңірдің бір-бірінен үйреніп тәжірибе алмасалар тұстары көп. Соның бірі қант қызылшасын өсіру ісі. Екі облыста тәтті түбір егетін аймақ. Сондықтан жетісулықтар жамбылдық меймандарды осы салада атқарылған жұмыстармен таныстырды. Көксу қант зауытында көрсетті. Әлім Таяр, Көксу аудандағы ірі шаруа қожалықтардың бірі, 121 гектар суармалы егіс алқабы бар. Оның тең жартысына қан қызылшасын егеді. Сала мамандары тәтті түбір жинаудың оң нәтижелерін Жамбыл облысынан келген әріптестеріне көрсетті. Аталған шаруа қожалық өткен жылы гектарына 550 центнерден өнім жинаса, биыл бұл көрсеткішті 600-ге дейін жеткізіп, 4000 тонна қан қызылшасын жинау жоспарланған. Мұндай жетістікке озық технологияны қолданудың нәтижесінде жетеміз, дейді шаруалар. Гербицидтер, фунгицидтер, инсектицидтер мен минералды қоректендіруді дұрыс пайдалану қажет. Қолдан өндеудің кең тараған үш түрі шамамен 70 мыңға тартады. Онымен қоса фунгицидтер, инсектицидтер мен қосымша қоректендіру бар. Жалпы біз 50%-ға дейін субсидия аламыз. Енді жалпы сомадан 112-ден 50%-ді азайтып көріңізші. Біз үшін өте тиімді. Жамбылдан келген меймандар Көксу қант зауытының жұмысымен де танысты. Қазір өндіріс орны күрделі жөндеуден өтіп, жаңғырып жатыр. Украина, Швеция, Ресей, Чехия мен Австриядан жаңа жабдықтар әкелінген. Сонымен қатар қант қайнататын және қабылдайтын көліктер де алынып жатыр. Зауытты жаңғырту үшін шамамен 1 миллиард теңге бөлінген. Примерно экономика. Біздің 250 шаруа қожалығымызбен зауыт және Жетісу әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы шамамен 9 миллиард теңгеге жуық табыс табалады. Өткен жылдың өзінде 240 мың тонна өнімнен 6 миллиард теңгеге қол жеткізді. Зауыт былтыр 220 мың тонна шикізат қабылдап, одан 22 мың тонна қант өндірген болатын. Бұл өндіріс орны жаңарғаннан кейін бұл көрсеткіш арта түспек. Яғни 25 мың тоннадан аса қант шығару жоспарда бар. Қазіргі таңда онда 200 адам жұмыс істейді. Күзге таман 500-ден аса жұмысшы еңбек ететін болады. Айта кету керек, елімізде Алматы мен Жамбыл облысында қызылша шаруашылығы жолға қойылған. Ел тұрғындары тұтынатын қанттың 13%-ын осы екі аймақ өндіреді. Аял Сансызбаева, Надир Хамзин, Жетісу арнасы, Көксу ауданынан. Қуатты аймақтар, қуатты Қазақстан. Аймақаралық ынтымақтастықты арттыру елбасының талабы. Жамбылдықтарда өзара ынтымақтастықтың іс тәжірибе алмасудың жан-жақты болуын қалайды. Тиісінше әкімдері Кәрім Көкрекбаев бастаған топ Талдықорғанды да су таралап шықты. Делегацияны облыс әкімі Амандық Баталовтың өзі алып жүрді. Талдықорғанда 500-дік нысандар көп, қайғайсы да кісі қызығарлық. Мен мұндалап тұр. Жамбылдықтар оқушылар сарайын көргісі келіпті. Жөні бар, республикада әзірге еш өңірде аналогы жоқ. 5 блокты, 3 қабатты алып нысан. 45 түрлі үйірме, 4 шеберхана, 8 зертхана, 3 көрме залы бар. Концерт, мәжіліс, жұлдызды залдар мен обсерваториясы өз алдына. Қонақтар көрді, нақ бағасын берді. Шіркін, Таразда да тап осындай боп салынса деп іш тартты. Талдықорғанда жаңа ғимараттар көп ақ, тіз қатар тұр. Жастар спорт сарайы, журналистер үйі, жастарға қызмет көрсету орталығы. Қайғайсында да тірлік қайнап тұр. Меймандар соңғысын көруге ұйғарыпты. Даңғарадай ғимаратта не бітіріп жатқандары қызықты. Жетісу жастары тосылмады. Жетістіктері көп. 2016 жылда бізге бөлінген 54 миллион болған. Біз ол 54 миллионға 2264 адаммен жұмыспен қамтыдық. Ал осы жылы бізге бөлінген 146 миллион теңге. Біз болған енді 2500-нан астам жұмыс орынды береміз балаларға.
облыс әкіміз Амандық Абасұлы бізді қолдап отырады. Бізге ол кісі екі автокөлік машинені біздің штабымызға бөлген, және де алдыңғы жылда бір гектар жер берген, біз тәлімбақ салған үшін. Ал осы жылда бұйыртса, біз тәлімбақты саламыз. Ол тәлімбақ арқылы біз жастарға жаңа жұмыс орнын ашып береміз. Жастарға қызмет көрсету орталығына 140 миллион теңге жұмсалды. Шығын игі кірісін беріп жатыр. Тек жасыл ел штабы соңғы 3 жыл қатарынан республикада үздік атанды. Қайсы бірін айтарсың? Әкім современный, жастарды жақсы қолдайды деп қалды бір жас. Жаңасыл істері көп деп. Расында да Талдықорғанда тек жастар атаулы 3 нысан бар. Бірі саябақ. Алып туы, үлкен алаңы, 3200 орындығы бар жазғы амфитеатры. Жас ақындар бас қосар, Мұқағали ескерткіші бар. Жаңғырып жасанғалы, қалалықтар түгілі бір келген қонақтардың өзінің сүйікті орнын айналған. Кәрім Нәспекұлы бір лекеуін сөзге тартты. Мына көрейін деп, бүкіл ауданның әкімдері, қаланың әкімі, бәріміз келіп осы қаладағы істеліп жатқан, Амандық Абасұлы атқарып жатқан жұмысты бір көрейік. Ризамыз. Уже Алматы қаласынан асып барады. Ризамыз. Өте келгендердің бәріне осы Талдықорған мына бәріне уже есть куда сводить там. Я повести мына балаларда, кішкентай балаларға да риза бол. Қарт апаларымыз да риза бол. Мына жастарымыз да, достарымыздың бәрі. Келет, бәрі осы жерге келет, демалады. Қандай әдемі, иә? Әдемі қала. Молодцы. Рахмет, рахмет. Рахмет, өсіп көркейе. Вам понравилось, да? Ұнады, да? Вы с Алматы, да? Қаратал жағажайы талдықорғандықтар үшін әйгілі Стамбул, Санкт-Петербург, Берде, Астана жағажайларынан кем емес. Ағылшын жағажайы сынды дейді Амандық Баталып. Өз жобасын өз баласындай көретіні сезіледі. Ұзындығы 1,5 шақырым, бар жоғы 1,5 жылда жабайы жағалау адам танымастай өзгерді. 4 ойын алаңы, 3 рол скейт-дромы бар. Күмбез, маркиза, балерина атты 3 шатыры бар. Әкім ең үлкенінен жазғы жеңіл кафе ашқызуды жоспарлап жүр. Маңайынан балмұздақ пен суық сусын сататын арнайы көліктер қойғызбақ. Қыста конки тебу алаңы да қолданысқа берілмек. Несін айтасыз, жамбылдықтар қызығушылығын жасырмады. Жан-жағын суретке түсірумен әлек болды. Идея жинап. Біз қазір 14 микрорайон соғып жатырмыз, бастап кеттік. Қазір реабилитационный центр уже басталып жатыр. Үш үй соғылып жатыр. Сол жақта набережный талас. Мы же в программе его заложили, у нас же есть. Вот я посмотрелся, еще раз убеждаюсь, у них особо таких расходов нет. Вот сейчас рассказываю тому догадываться. Мы нам дай, мы на ель, сосна, везде где шарварс. Правильно? У нас туя, эти же цветы, везде бар. Қалалық бассейнде жаңғыру үстінде көрші облыс делегациясы жолай таныса кетті. Тәжірибе алмаспақ, тағы бір нысандары индустриалдық аймақтар. Талдықорған аттысы ірісінің бірі. 5 кәсіпорын жұмыс істеп тұр. 2 жоба жүзеге асу алдында. Мұнан басқа Қорғас, Қайрат, Боралдай, Қазбекбек, Арна, Береке атаулылары бар. Аймақ берекесін арттырып жатқан жобалар жеке-жеке таныстырылды. Мұнан кейін қонақтар елбасының ескерткіші жаңарған әкімдік ғимаратын көрді. Алған әсерлерін жасырмады, сұхбатта берді. Талдықорған қаласын өзін мен бір жаңа қалаға келгендей болып өзім сезіндім. Бір жаңа бір Европаға, Европаның бір қаласында болғандай болып өзім сезіндім. Себебі жаңа кіріп келгеннің өзінде екі көшенің жағалауы, бойы, мына көшедегі жөндеу жұмыстары, мысалы қазір жаңа технология бойынша мынау тас жолының өзін мынау крупнозернистый шманит сомен салдырып жатыр. Оның жанындағы гранитовый бордюрлар, оның жанындағы көп шөппен, оның бәрі әдемі гүлдермен, осының бәрі өз өзінің ретін тауып, әр салынған қарағай ағаш осылардың бәрі жүректен көңілмен салынған бәрін көріп отырмын. Жамбыл облысының жер аумағы да халық саны да біздікінен аз. Тұрғындары 1 миллион 100 мыңға таяу. 10 ауданы 4 қаласы бар. Елді мекені 370-ге жуық. Тиісінше экономикалық әл-ауқаты да өз санатына сәйкес. Басты бетке ұстарлары жерасты байлығы. Өңдеуші зауыттар 372 нысан. Индустриясына аграрлық сала салмақ үстеп жатыр. 757 мың гектар егіс алқаптары бар. Қызылша сеуіп, интенсивті бақтар егіп, елбасының тапсырмаларын
екетпей орындап жатқан жайлары бар. Ел ортақ, жер ортақ, мүддемен құлшыныста ортақ дейді Амандық Баталып. Алматы облысы бірлесе тірлік етуге дайын екендігін айтып. Из Жамбульска, Алматинской области у нас давние такие хорошие связи. Я там ездил по приглашению Карина Карина на инвестфорум. Я видел там, какие инвесторы к нам. И с ближних наших вот этих соседей из дальнего зарубежья. Там немецкие компании, я помню, да, мощные. И огромное развитие идет вот именно по минеральным удобрениям. И мы пользуемся поставками каз-азота и каз-фосфата, и в перспективе дальше тоже будем заключать договора и работать. Екі жақты кездесу өзара бар мен жоқты таразылаудан басталды. Тоқайласар тұстар сараланды. Соңында қос тарап өзара ынтымақтастық туралы меморандум жасасты. 15 баптан тұратын құжат Алматы Жамбыл облыстары әкімдіктерінің сауда экономикалық, ғылыми техникалық, гуманитарлық және өзге де салалардағы байланысын реттемек. Қысқасы көкірек байып көкіректенбеді. Алматы облысынан қай салада да үйренеріміз көп дейді. Әкімдер тату, облыстар ынтымақтас болса, халық тек игілігін көреді. Соңғы жылдары, мысалы, ауыл шаруашылығы Алматы облысының дамып өсіп отыр. Оның ішінде бір саланы айтатын болсам, қызылша саласы. Мысалы, былтырғы қызылша саладан 22 мың тонна қант алынып отыр. Өзінің жаңағы Франция, Германия тұқымдарына келіп, бұған 766 сельхоз техника алынып, ауыл шаруашылық техникасы алынды. Оны СПК арқылы бұлар жұмыс істеп жатыр. Осыны біз біліп көріп кетейік деп отырмыз. Бүгін біздің мамандар келіп осыған қарап, бізде қаржы бөліп отырмыз. Бірақ сол қаржыны қайтарымы қалай болады? Мысалы, бұлар СПК арқылы жұмыс істеп жатыр. Қазір көріп отырмыз. 80-98% сол салынған қаржының өздеріне қайтадан СПК арқылы қайтарылады. Байқап отырсам, қазір Алматы облысы басқа бет алып, жаңаша ел басының қойған тапсырмасын 100%-нан артығынан орындап отырған. Сөзімен осы облысқа сәттілік тілеймін, жақсылық тілеймін. Гүлжанат Мақұлжанова, Ғабит Қабдырахман, Нәдір Хамзин, Жетісу телеарнасы. Сонымен қатар бүгін облысымызға Германиядан да арнайы делегация келді. Еуропалық меймандарды облыс әкімінің бірінші орынбасары Ләззат Тұрлашев қабылдады. Шетелдіктерді өңірдің инвестициялық ахуалы, әлеуметтік экономикалық мүмкіндіктерімен таныстырды. Осы жылдан 5 айында Алматы облысының Германиямен сыртқы сауда айналымы 15 миллион долларды құраған. Бұл көрсеткіш өткен жылмен салыстырғанда 50%-ға жоғары болып отыр. Мұндай статистикалық мәліметті кездесу барысында облыс әкімінің бірінші орынбасары келтірді. Ал шетелдік қонақтар бұл бағыттағы бір кескен жұмыс жалғасатынына сенім білдірді. Сондай-ақ жиында облыстағы этникалық немістердің өмір сүру жағдайы да талқыланды. Айта кетейік, өңірімізде 9000-нан астам неміс ұлтының өкілі бар. Облыстық Қазақстан Халқы Ассамблеясының этносаралық және конфессаралық келісімді сақтау мен оны нығайтуға бағытталған ауқымды жұмыстар жүргізіліп келеді. Аймақта неміс мәдени орталығы жұмыс істейді. Немецкий культурный центр. Видергебурт, неміс мәдени орталығы, 1992 жыл құрылды. Орталық осы уақыт аралығында көп деген жобаларды жүзеге асырып келеді. Қатарында неміс тілін оқыту курсы бар. Сол арқылы жергілікті неміс халқының тілі үйренуге, салт дәстүр, мәдениетін дамытуға атсалысады. Ал біздің бүгінгі кездесуіміз халықтар арасындағы ынтымақтастықты кеңейтіп, екі ел арасындағы қарым-қатынасты одан әрі күшейтеді деген сенімдемін. Ғимараттардың құрылысы заңды құжат негізінде жүргізілу керек. Бүгін облыстық әкімдіктегі жиында құрылыс нысандарындағы жұмыстар жайында талқыланды. Облыс әкімінің бірінші орынбасары Ләззат Тұрлашев сәулетшілерді жинап, облыста салынып жатқан 8 ғимараттың жоспарын көрді. Солардың алғашқысы болып Алакөл ауданында бой көтеріп отырған 52 орындық қонақ үй. Grand Village деп аталатын демалыс аймағында тынығушылар үшін барлық жағдай жасалған дейді кәсіпкерлер. Бұған дейін бұл кеңесте осы нысан екі рет түзетілген еді. Бүгінгі басқосуда жобаға комиссия мүшелері қолдау білдірді. Ал Талғар ауданындағы тұрғын үй кешенінің құрылысы талапқа сай емес. Мамандардың айтуынша, бұрынғы мектеп-интернатын 2016 жылы инвесторлар өз меншігіне алып өзгерткен. Тұрғындардың қауіпсіздігі үшін бұл мәселені облыстық әкімінің бірінші орынбасары Ләззат Тұрлашев қайта қарауға жіберді.
Мұны қайта қарау керек. Өйткені мұна ұзын тұрғын үйден адамдар қалай кіріп, қалай шығады. Соны қарастыру керек. Бұл тұрғын үй кешенін емес, жатақханаға көбірек құсайды. Бұдан бөлек жиында Панфилов ауданының Қорғас аймағында салынып жатқан 5 жұлдызды қонақ үйдің құрылысы да баса мән берілді. Бұл демалыс орны 167 адамға арналған хаус, спа орталықтар мен мейрамханалар қарастырылған. Комиссия өкілдері қонақ үй ұлттық нақышта безендіру керек деді. Халық қалаулары ел аралап жүр. Мәжіліс депутаты Қуаныш Сұлтанов пен Зағипа Балиева еңбекші қазақ жұртымен жүздесті. Олар парламент төрінде өздерінің атқарып жатқан жұмыстар туралы сөз етті. Сонымен қатар елбасы жолдауы мен рухани жаңғыру туралы да ауылдықтарға тереңнен түсіндірді. Соңында Ават ауылында бой көтеріп жатқан 313 орындық мектеп құрылысының жұмысымен танысып қайтты. Тақырыпты тілшіміз толықтырады. Қос депутат алдымен Қарагемір ауылында өтіп жатқан ауылдың мәдени күнін тамашалады. Бұл күні мұнда ауылдық мәдениет үйлерінің облыстық байқауы да өтті. Қарагемірлік өнерпаздардың әуелетте салған әні мен салтанатты сәніне қарап, мәдениет саласының әлеуеті көтеріліп қалғанын байқау қиын емес. Жалпы бұл байқау маусым айында басталды. Биыл жаңа форматта жетісу жұртына жақсы таныс аудан қала мәдениет күндерінің жалғасы жаңа форматта осы ауылым алтын бесігім ауылдық мәдениет үйлерімен жалғасып жатыр. Өйткені аудандық деңгейдегі мәдениеттің деңгейін көрдік, енді ауылдық деңгейді көру мақсатында жасалып жатқан шара. Осыдан кейін мәжіліс депутаттары қарагемерлік тұрғындармен жүздесті. Зағипа Яхияқызы өзінің туған ауылына ерекше ықыласын танытты. Алдағы демалыс күндерінде Қарагемерде болып, бірқатар игілікті шаралар атқаратынын жеткізді. Оның ішінде рухани жаңғыру аясында әйелдер кеңесін құру, жастар тәрбиесін қолға алу, сонымен қатар тұрғындарды толықтай медициналық сақтандыруға қатыстыру сияқты жұмыстарды атқармақ. Рухани жаңғырудың бір тапсырмасын орындау үшін бір апта өшірге келгенде тура бәрімізде. Ол жерде білімге арналған заң, денсаулыққа арналған заң, сонымен әлеуметтік страхованияға арналған мәселені, медстрахование, бәрін осы жерден абыроймен атқарып, бәріне түсіндіріп, сонымен су мәселесі, жер мәселесі, құдай ма, жол мәселесі, мына ауылда бәрін дұрыс атқарайық. Келесі кезекте халық қалаулылары Ават ауылындағы жаңа мектеп құрылысымен танысты. Нұрлы жол бағдарламасы аясында қолға алынған бұл нысанға республика бюджетінен 850 миллион теңгеден аса қаржы қарастырылған. Мердігер мекеме өкілдері құрылыс жұмысын алғашқы қоңырауға дейін аяқтаймыз деп отыр. Демек, жаңа маусымнан бастап 900-ден аса оқушы су жаңа білім ордасында оқитын болады. Мемлекеттік бюджеттің белгіленген нысандарда уақытында игерілуі. Мәселен, бүгін осы Ават, еңбекші қазақ ауданындағы, Ават ауылындағы мектептің құрылысы өздерінің кестелерінен қалып келе жатқан жағдайлары бар. Бірақ соның барлығын қазір мына құрылысшылар, соның бәрін осы таяу күндерде еңсереміз, және бірінші 42-ке бәрін дайын етеміз деп отыр. Бір айта кетер, биыл облысымыз бойынша 43 мектептің қабырғасы қаланып жатыр. Оған нұрлы жол бағдарламасы аясында 30 миллиард теңге қарастырылған. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжолдин Кешіп, жетісу телеарнасы. Талдықорғандағы 37-ші десанттық шабуылдаушы бригадасы бақ өкілдеріне арналған ашық есік күнін өткізді. Шарада тілшілер қауымына Қазақстан армиясының қолданысындағы заманауи әскери техникалар таныстырылып, оларды қолданып көруге мүмкіндік берілді. Батальонның әскери паркіндегі мына техникалардың 50% отандық өнім, олардың 95% жаңартылған. Бір сыпырасы шетелден алынған екен. Олардың қатарында бір мезетте оғататын 5 түрлі қаруы бар терминатор танкке арналған көмекшісі. Қазақстанда мұндай ұрыс машинасы 4-еу. Соның біреуі Талдықорғандағы 37-ші десанттық шабуылдаушы бригадасында жеткізілген екен. Ұрыс кезінде оқ өткізбейтін танктер мен жаяу ұрыс машиналары толықтай бабында. Мына бүгінгі таңда көріп тұрған жаңа техниканың тең жартысы өзіміздің Қазақстан Республикамызда өндіріліп, өзіміздің қарулы күштерімізді қамтамасыз етіп жатыр. 500-ге таяу техникаларымыз бар, оның ішінде тең жартысы жаңа техникамен қамтамасыз етілген.
Аталған әскери құрылым еліміздің бас қолбасшысы Нұрсұлтан Назарбаевты қорғаушы жеке құрамға жатады. Сол себепті ондағы әскерилерге қойылатын талап та өте жоғары. Артылған сенімді ақтау үшін әскери іс-қимыл жоспарына сай жеке құрам халықаралық оқу-жаттығу жиындарына үнемі қатысып тұрады. Ал мына әскери борышын өтеп жүрген сарбаздар арнайы кешенде әуе десанттық дайындықтан өтіп жатыр. Оларға жүктелетін міндет пен жауапкершілік ерекше. Қарсыласына әуеден шабуыл жасаудан бөлек денесін жарақаттамай жерге қону үшін тынбай жаттығу қажет. Для совершения прыжков личный состав должен пройти. Әуеде сарбаздың қателігін түзеуге көмек беретін ешкім жоқ. Сондықтан біз олардың дайындығына айрықша көңіл бөлеміз. 14 күн арнайы сынақтан өтеді, яғни 81 сағат әуе десанттық кешенде жаттығады. Парашютті 45 минутта ұшуға дайындай алса ғана жақсы нәтиже деп есептеледі. Заводы бар! Одан өзге бағы өкілдеріне әскери ұрыс кезінде пайдаланатын жаңа байланыс құрылғылар мен бөлімдегі қару-жарақтарда таныстырылды. Қаламнан өзгені қолына көп ала бермейтін тілшілер қауым үшін Драгунов снайперлік винтовкасын ұстап көруге мүмкіндік туса, ғасырға жуық теңдессіз қаруға айналған Калашников автоматынан оғатуға рұқсат берілді. Ербол Ілиясов, Абзал Нүсіп, Жетісу арнасы. Алматы облысының Астанадағы мәдени күндеріне орай Бекен Римов атындағы облыстық драма театры «Ілияс» драмасын сахналады. Бұл қойылым Елордада алғаш рет қойылып отыр. Жетісу жұртының ыстық ықыласына бөленген спектакльге бас қаладағы ағайында ыждахаттылықпен ден қойды. «Ілияс» драмасы Талдықорған сахнасынан 3 жылдан бері түспей келеді. Ал оны Астана көрермендері бірінші рет көріп тұр. Қойылымда ақынның әдебиет әлеміндегі қалыптасу мен қайраткерлік дәрежесіне көтерілген шағы суреттеледі. Өмірінің соңғы жылдарындағы трагедиясы да осы шығармада айқын көрініс тапқан. Өзі балың өзіңе, үкімдарының бәрі ату жасаса. Қойылымда «Ілияс» танушы Мұратбек Иманғазинов пен театр режиссері Назым Өтеулинова бірлесіп жазған. Көпшілік өміршең туынды деп баға берген драма жастар театрына жиналған көрерменге де ерекше әсер етті. Мен даже жылап жібердім. Аянышты кез сатты болды сол кезде. Актерлар очень жақсы ойнап, көріністі жақсы тамаша көрсетті. Ілияс Жансүгіров Жетісу өлкесінде туған мен бар қазақтың ардақ тұтар қаламгері. Ал оған арналған өлең жыр, ән күй көп. Бірақ театрлық қойылым жалғыз осы. Ұлы тұлғаның азаматтық ұстанымы мен қуғын сүргін құрбанына айналғандағы өр мінезін актерлар асқан шеберлікпен ойнады. Сағындық Жұмәділ, Еркебұлан Айдынбаев және Абай Нұғмановтар өз рөлдерін жетеріне жеткізіп тұрып сомдап шықты. «Ілияс» жансүгіровтің жас кезіне ұқсайды екенсіз. Дөң мұрында деп айтады ғой. Менің мұрным да түр келбетімде бәрі ұқсастық болғаннан кейін режиссер өзі Назым Өтеулинова таңдады. Оңай болған жоқ шыны керек. Ізденістер көп болды. Бұндай тұлғаларды ойнау әрбір актердің арманы. Қызыл үкіметтің қазақ зиялыларына жасаған қиянаты «Ілияс» драмасында ашық көрсетілген. Қазақтың қамышын күрескен жандар дәл осы жансүгіров сияқты түрмеде ауыр азап тартқан. Өткен тарихты көз алдыға келген туынды көрермен көңілінен шыққан соншалық қойылым аяқталғанда көпшілік ұзақ шапалақ соғып өнер ұжымына құрметтерін білдірді. Мұхит Тоқтасын, Жасұлан Шынгенде, Айбек Ақшолақов, Жетісу, Астана. Театр әртістерінен бөлек астаналық көрермен жетісулық әнші күйші бишілердің де өнеріне жоғарғы баға берді. Жастар сарайында Сүйінбай атындағы Алматы облыстық филармониясына қарасты өнер ұжымдары концерттік бағдарламаларын ұсынды. Жетісу ән жыр ордасы деп аталған кеште Адырна, Сазген, Талдықорған әуендері қатарлы ансамбльдер өнер көрсетті. Дәстүрлі әншілер шығармашылық қоржындарындағы таңдаулы әндерді шырқаса, бишілер ұлттық билерді биледі. Қуансаз ансамблінің өнерпаздары да сахнадан сәлем жолдады. Белгілі сазгер Бақберген Асқарбеков Экспо көрмесіне арнап жаңа ән шығарған. Экспо «Торқалы той» деп аталған шығарма осы кеште орындалып, ән сүйер қауымның оң бағасына ие болды. А
Алматы облысының әрбір шараларын бәрлігін қуып жүріп, соны айналып жүріп, астанан бәрін соны көріп жүрміз. Өте ұнады. Шында есе сол астанан ана Талдықорғанның жетісудың жаңа әншілерінің дауысын әбден сағынып қалпыз. Талдықорғанның концерт келеді десең, жүгіріп келдік. Елден бұрын кеп алдық. Әйбет концерті күшті. Қыздар қалай биледі, балалар қалай өлеңін айтты, қуанышты мен әкемен. Алтынай ансамблі талғамы жоғары елордалық көрермендерді сүйсіндірді. Мемлекеттік халық би ұжымының концерті жастар сарайында өтті. Кеш шымылдығы ғасырлар үні би қойылымен ашылып, көпшілікті бірден баурап алды. Алтынадан бейнесі көрініс тапқан туынды ұжымының бойтұмары іспеттес. Ансамбль шығармашылығында 70-тен астам би мен би қойылымдары бар болса, бұл кеште 10 шақтысы өнер сүйер қауымның назарына ұсынылды. Сонымен қатар аңшылар және аққулар атты екі биді алғаш рет сахнаға алып шықты. Алтынайлықтар негізінен ұлттық билерді дәріптейді. Ал шақын шетелдіктерге талай байқауларға бақсынап, сыншылардың оң бағасын алған. Ал былтыр халықаралық шабыт фестивалінде бас жүлдені жеңіп алды. 30 жылдық тарихы бар ансамбль еліміздегі мемлекеттік атағы бар би үш би ұжымының бірі. Мың бұралған биші қыз жігіттер мына концертте соған сай өнер көрсетті. Менен, күй менен барлық сезімді адамға жеткізу, оның сезімін қозғау кез келген өнер иесінің қолынан келе бермейді. Сондықтан да бүгінгі Алтынай ән би ансамблінің өнеріне өте тамаша баға береміз. Шеберлігіне тәнтіміз, киімдері өте жарасымды. Анау тотығыс бізден билеген және экспо биін билеген қыздардың, жігіттердің тамаша билері бізге өте ұнады. Экспо 2017 көрмесі аясында Қазақстанның ұлттық павильоны басты ғимарат Нұр әлемге келушілер саны күн санап артып келеді. Еліміздің жетістігін тамашалауға Алматы облысының делегаттары да жиі барады. Олар халықаралық көрме жұмысымен жақынырақ танысып, алған әсерлерімен бөлісуде. Экспоның басты ғимараты Қазақстанның ұлттық павильоны осы. Биіктігі 100 метр, аумағы 80 метр болатын алыпшарға алдыңғы қатардағы технологиялар пайдаланылған. Құрылысына жоғары технологиялы екі қабатты әйнектер қолданылғандықтан басты ғимарат сырттағы температуралық және дыбыстық әсерлерге тәуелсіз. Бастысы Астана мұнан алақандағыдай көрінеді. Сфераның бірінші қабаты екі бөліктен тұрады. Бірінші жартысында қазақ тарихы менен мемлекеттің қалыптасуы көрсетілсе, екінші жартысында отандық ғалымдардың 28 үздік энергетика жобалары қойылған. И вот это очень такая хорошая возможность посмотреть действительно свои края. Көрмеде маған Германия мен Францияның павильондары қатты ұнады. Ол жерде жаңа технологиямен жасалған лазерлік шоу көрсетілді. Біз оларға жаңа құрал жабдықтар жайлы көптеген сұрақтар қойдық. Олар бізге жақында оның бәрі іске асырылатынын, біз пайдалана алатынымызды айтты. Көлемі 1000 шаршы метр болатын Ресей павильоны 6 бөліктен тұрады. Әр секторда отандық энергетиканың жетістіктері көрсетілген. Мәселен, тақырыптық экспозиция бойынша жоғалып бара жатқан Амур жолбарысы арқылы табиғи ресурстарды дұрыс пайдалану мәселесі көтерілсе, нағыз атом мұз жарғыш кемесінің макеті арқылы су қуатын тиімді іске асыру идеясы айтылады. Ал ресейлік ғалымдар ұсынған мына жоба академик Ломоносов деп аталады. Бірегей атом электростанциясы 20 000 халқы бар қаланы қуатпен қамтамасыз ете алады. Ресей экспозициясының ең жарқын элементі Арктика көшпе мұздан бөлініп алып келінген айсберг. 4 метрлік мұзтау павильонда Ресейдің ерекше технологиясыменен 3 ай бойына сақталып тұрады. Бұрын соңды мұндай дүниені көрмеген көпшілік айсбергті ұстап қалуға жан жақтан ағылуда. Балаларды сол айсберг алып келіп көрсетіп, кішкентай естерінде қалсын деп енді кішкентай болғаннан кейін әкеп көрсетіп, өзіміз де тамашалап жатырмыз. Өте ұнайды. Енді Арктика қарап жатырмын, Россияның несі. Әдей ұнайды, әдей көрейік кеткелдік. Астана Экспо 2017 көрмесінің ең басты тақырыбы болашақтың энергиясы деп аталады. Мұнда сонымен бірге қатысушы елдердің ежелгі мәдениеті мен дәстүрімен танысуға болады. Бір ай ішінде павильондарда мыңдаған мәдени сауықтыру және іскерлік шаралар өтті. Мемлекет басшылары, министрлер, халықаралық павильондардың комиссарларының қатысуыменен 84 кездесу ұйымдастырылды. Естеріңізге сала кетейік, көрмеге 115 ел мен 22 халықаралық ұйым қатысуда. Ал бүгінгі күнге дейін халықаралық көрме
көрмеге 1 миллионнан астам қонақ келіп тамашалады. Роза Түсебаева, Надир Хамзин, Жетісу телеарнасы. Жуырда Таиландта бокстан жастар арасында Азия чемпионат өтті. Оған 23 елден 200-ге жуық былғар қолғап шебері қатысты. Құрлықтық бәсекеде Қазақстан құрама командасы 2 алтын, 2 күміс және 4 қола медальді жеңіп алды. Жүлдегерлер қатарында Текелі қаласының тумасы Айбек Досанов та бар. Айбек Досанов құрлықтық бәсекеде 52 келі салмақ дәрежесінде өнер көрсетті. Ол жартылай финалға дейін Непал, Вьетнам, Иран спортшыларын жеңіп, финалдық кезеңге жолдама берілетін кездесуде жапон боксшысына есе жіберді. Нәтижесінде Айбек 3-ші орынға табан тіреді. Дегенмен бапкерлер жерлесіміздің жетістігін үздік көрсеткіш деп есептейді. Өйткені бұл Айбек Досановтың жастар арасындағы алғашқы жарысы. Азия чемпионаты бұл барлығы жаттығып келеді. Бұл өте жоғарғы дәрежеде өтті бұл жарыс. Жәнде қарсыластарымды әлсіз деп айта алмаймын, бәрі де жақсы дайындалған, бәрі мықты. Енді мақсатымыз жалықпай жігерленіп жаттығып, және де енді Қазақстан келесі жылы олимпиада ойындары болады, соған жеңімпаз болуым деген ойдамын. Айбек Досанов бұған дейін жасөспірімдер арасында әлем чемпионатының қола жүлдегері және Азия чемпионы атанған. Мұндай дәрежеге ол тынымсыз еңбек пен өздіксіз дайындығының арқасында жетті дейді мамандар. Айбек демалыс күнінің өзінде Текелідегі жаттығу залында болып шеберлігін шыңдайды. Барлық арманы олимпиада жеңімпаз болу. Оның бұл табандылығы осындағы өзге де спортшыларға үлгі. Ойлаймын, бұл баланың болашағы әлі алдыда. Қазір 16-17 болса, алдымызда келесі жылы олимпиада бар. Молодежка ойда әлгі. Токионы да ойлап қоямыз. Кім біледі, қалай болады, мүмкін жол ашылып кетсе, оған да жұмыс істеу керек. Айбек биыл күзде Жетісу Кубогы халықаралық турниріне қатысуды жоспарлап қойған. Келер жылы Азия және әлем чемпионатында бағын тағы бір мәрте сынап көрмек. Ең бастысы Аргентинада жалауын көтеретін жастар арасындағы олимпиада ойындарында топ жару. Жарқын Нұрланұлы, Мәди Байбосынов, Жетісу телеарнасы, Текелі қаласынан. Бүгінге келіп түскен жаңалықтар легі осындай болды. Келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.